Елімізді оңтүстігінде айтарлықтай білімген жер дүмпуі Шымкент пен Тараз қаласының тұрғындарын үрейлендірген. Шымкентте 4 балл, ал Таразда 3-4 балдық жер тербелісі Астана уақытымен сағат 15:09-да тіркелген. Жер сілкінісінің ошағы Ауғанстан маңында екені хабарланды. Жер асты дүмпуі Орталық Азияның Тәжікстан, Қырғызстан, Өзбекстан сияқты елдермен Үндістан, Пәкістан аумағында байқалған. Ал жер сілкінісінің ошағы Ауғанстанда апаттан зардап шеккендер көп. Онда дүмпудің күші 7 балдан асқан. Алдын ала мәлімет бойынша 20 адамның қаза тауып, 100-ден астам адамның жарақат алғаны белгілі. Ал Пәкістанда 700 адам жарақат алып, 100 шақты адам көз жұмды деген ақпарат тарауда. Қаза болғандардың көбі жер дүмпуі басталғанда ғимараттан сыртқа шығуға асығып, бастырылып қалған.